Есімім Кабдешова Гаухар Асхатқызы, Саламат Мұқашев атындағы Атырау политехникалық жоғары колледжінің мұнай бөлімінің арнайы пән оқытушысымын, педагог-зерттеуші, өрлеу біліктілікті артыру орталығының ұйымдастырған педагогикалық идеялар панорамасы конкурсының арнайы пәндер номинациясы бойынша Атырау облысы бойынша бірінші орын иегерімін. Мен креативті, IT-құзыретті жаңа форматтағы педагогтын. Бұл бейне сабақтар конкурсы озық педагогикалық идеялар таратуға, үздік педагогикалық тәжірибелерге қол жеткізуге, сонымен қатар педагогтердің қазіргі цифрлық технологияларды қолдану құзыреттілігін арттыруға мүмкіндік беретін конкурс деп айталамын. Және менің бұл конкурсқа қатысқандағы мақсатым өзімнің озық педагогикалық тәжірибемен бөлісу болып табылады. Қазіргі алдымызға келген жастар Z ұрпақтары, бұрынғыдан өзгеше жаңа буын, ақпаратты жылдам түсінеді, цифрлық әлемде оңай игеріледі және жоғары инновациялық қабілеттерге ие. Мұндай инноватор балаларға білім беру жолында мен әртүрлі жаңа цифрлық смарт технологияларды, виртуалды лабораторияларды, тренажер имитаторларды қолданып, әр сабағымды ерекше цифрлық форматта өткізуге талпынамын және бейне сабағымда осы технологияларды көрсеткім келді. Өткен тақырыпты қайталау, жаңа тақырыпты бекіту, үй тапсырмасын беруде қазіргі онлайн сервистер Quizizz, Quizlet, Learning App, Thinklink сервистерін қолдандым. Одан бөлекте Joytech, Wordwall сияқты сервистерді, Padlet тақталарын жиі қолданамын. Сабақта қолдануға өте тиімді құралдар. Қазіргі балалардың бәрінде мобильді құрылғылар мен интернеттері бар, сол арқылы тапсырмаларды жеңіл әрі тез орындап жібереді. Оқытушыға онлайн журналға орындалған жұмыстардың барлығы онлайн жүйеде келіп тұрады. Әрине лайық деп ойлаймын, бейне материал кәсіби педагогикалық тәжірибенің инновациялық мәнін, белгілі бір қырларын, тұстарын жинақтайтын қысқаша тұжымдалған ойды қамтуы тиіс деген талап қойылған. Яғни мен бейне сабағымда ол талаптарды орындадым деп ойлаймын. Жас келсе іске деген керемет сөз бар, демек мен бойымдағы жастық жігерімді, күш-қуатымды, жаңашылдығымды білікті мамандар дайындауға жұмсауым керек деген ойдамын.